криптонитті жою джон бивер кіріспе таңғалатын боларсыз мен шынымды айтайын бастаған кітабымды жазуды тоғаруға деген ниет осынша жиі болған емес менде оның себебін қазір түсіндіремін біріншіден криптонитті жою деп аталатын кітаптың мәсіхтің шәкірттеріне не қатысы болуы мүмкін қысқаша түсіндіре кетуге рұқсат етіңіз Криптон деген сөзді супермен атты фильмнен білеміз жоғары сынып оқушылары джерри Сигел мен джо шустер ойлап шығарған американың халық ертегісінде болып кеткен бұл хикая 1938 жылы алғаш рет басылып шыққан болатын Қажайып қабілеті бар кейіпкердің ерліктерін баяндайтын хикаяның желісі фашистердің зұлымдығына қарсы тұрар тамаша Убасар іспеттеді. еді супермен халыққа танымал болып даңқы арта берді бірте бірте ол комикстердің ғана емес радио бағдарламалар мен телесериалдардың да толық метражды фильмнің де кейіпкеріне айналды кейіпкердің осал түсі жоқ ешбір қару дармайтын болғандықтан біраз уақыт өте көрермендер супермен туралы хикаялардан жалға бастады сонда 1940-шы жылдары авторлар әңгімеге жаңа дем беру мақсатымен криптонит деп аталатын затты ойлап тапты кейін бұл атау әлемге әйгілі болды өзі туған ғаламшардан әкелінген осы минералдың әсерінен супермен ғажайып қабілеттерінен айырылып кәдімгі адам қалпына түседі мәсіхші біздерге де әсерін тигізіп құдайдың бізге берген күші мен мінезін жоққа шығара алатын криптонит бар ол не нәрсе оны қалай дөп болады ол әр қайсымызға жеке дара және бәрімізге жалпы қандай әсерін тигізеді күнәһарларды құтқаруға және жемісті болуға деген қабілетімізге қалайша зиянын тигізеді криптониттің әсерінен неден айырлып жүрміз ол неге оп оңай жасырына алады осы кітапта қойлатын сұрақтардың біразы осы бұл киелі рухтың қолдауы мен жетелеуінің арқасында жазған жиырмасыншы кітабым жоғарыда айтқанымдай бес алты рет бұл кітапты жазуды доғарғым келген болатын оның жалғыз себебі кітап өз өмірімдегі мәселелерді бетіме басты шынымен де құдайдың еркінен төмен деңгейде өмір сүріп жүргенім бе біз қауым қоғамды өзгерте алатын құдайдың құдіретіне шындап бөленіп жүрміз бе деп өзімнен өзім еріксіз сұрай бердім бірнеше рет түн ішінде оянып әке осы кітап маған ұнай қоймады оны әрі қарай жазғым келмейді дегенім бар Келіруқ рух қашанда жоқ деп нық жауап беретін әйтеуір соңында ол осы жолдаудың мықты сенушілерді көтеруге жер бетіндегі көптеген жанұялар мен қауымдардың нығаюына көмектесетініне мені әбден сендірді осы кітапта айтылған қағидалар бүтіндей бір қалаларды өзгерте алады осы уәдеден кейін кітапты жазуды сеніммен жалғастырдым кітабымның соңғы бөліміне ақырғы жеті тарауына жеткенімде бұл жолдаудың күші өзіме де анық болды алғашқы үш бөлімге мән бермесеңіз төртіншісінің әсері едәуір әлсірейді киноға фильмнің соңғы 20 минутын көруге барғанмен бірдей фильмнен алған әсеріңіз тапқан пайдаңыз да басынан бастап көргендегідей бола алмайды сюжетті бастан аяқ көріп шыққандар кейіпкерлермен бірге жылап күліпте, оқиғаны өз бастарынан кешкендей болады кітап төрт бөлімнен тұрады қайсында жеті тараудан бас аяғы жиырма тарау уақыты тапшы оқырманға арнап әде осылай бөлінген күн сайын бір тараудан оқуға 10-15 минут уақытыңызды бөліп отырсаңыз 4 аптаның ішінде кітапты түгел оқып шыға аласыз немесе бір аптада бір тародан оқып отырып жарты жылда оқып бітіресіз әрине қалай оқсаңызда еркіңіз біледі өзіңізге қолайлы болса болды біз кітаптың оқуға қолайлы қай кестеге болса да қонымды болуына күш салдық ендігі айтарым бұл жолдауды криптониттен қорғайтын әрі айналаға ықпалын тегізетін даналыққа жеткізер саяхат деп біліңіз әуелі мінәжат етіп келі рухтан көзімізді ашуын сұрайық сонда құдайдың аманатын орындауға қажет аспан даналығына ие бола аламыз әке исаның атымен сұраймын менің көзімді құлағымды жүрегімді аша көр өміріме деген сенің еркіңді көріп естіп қабылдайтын болайын келі рух осы жолдауды оқу барысында иса Мәсіқтің жолын терең танып білгім келеді сені ұстазым деп білемін осы кітаптың әр сөйлемі арқылы маған өзің сөйлегейсің өмірім бір жола өзгерсін әумин